Сәлеметсіз қарындас. Маған қазақ тілінде меню беріңізші. Ау. Құқығым бар түсіруге, заң бойынша. Осы вот былай алыңызшы мына жерге. И мына жерге қойыңызшы. Қазақстанда жүрміз бәріміз. Мына жерге. Жарай ма? Мына жерге қойыңызшы. Анау тумбочканы астынан шығармай. Қазақ келеді мысалы. Қазақша ашады, көреді. Міне. Бар екен. Жарай ма? Қазақ тілінде болу керек. Сіз күлмеңіз. Даже былай қойыңыз, білмеймін. Санитайзер уберите. Былай. Мына қазақша болу керек. Міне келеді. Қазақша бар. Орысша керек болса, бәрі орысша. Міне. Қанша вариант? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 вариант. Орысша, біреу қазақша. Тағы бар ма 10 вариант қазақша? Мысалы, сізге 20 қазақ келеді, қазақша сөйлейтін. Ана жерге, мына жерге, мына жерге, ана жерге отырады. Сосын и әр қазақ сұрайды, маған әс мәзір қазақ тіліне беріңіз. Сіз неге күлесіз маған? Түсінбедім? Түсінбедім? Я передам управляющему ресторан. Сіз кім боласыз? Я администратор этого заведения. Қазақша білесіз ба? Неге? Не знаю. Мысалы, мен орысша білмеймін, сіз қазақша білмейсіз. Қалай сөйлесеміз? Ол кім? Аударшы? Переводчик? Да, можно. Аударыңыз, келіңіз. Ол қазақша білмейді, мен орысша білмеймін. Қалай екеуміз сөйлесеміз? В смысле, что такое? Жоқ, свободная, сонда надо дискриминировать меня, да? А меня, получается, тоже? Ну вы на работе, это вы меня дискриминируете. Ну хорошо, у меня есть... Вот у вас переводчик. Вот смотрите, я вам на русском языке скажу. К вам пришло 10 казахов. Каждый занял столик, 10 столиков, правильно? И каждый одновременно попросит у вас меню на казахском языке. А у вас одно только меню и 10 на русском. Как вы обеспечите его? У меня есть официант, который понимает казахский язык. Боже мой, у вас должна быть визуальная информация на государственном языке Хорошо, казахском. я передам это управляющему. Передайте, вот так и скажите, передам. Я же сказала. Да, и вам надо тоже Я подтянуть. 3 раза Вам тоже надо подтянуть казахский язык. Вы в Казахстане живете? Не понял. Не хочу. Почему вы не хотите? Ну, потому Тогда вам надо уволиться. Почему вы меня заставляете это делать? Потому что вы на рабочем месте. Вы администратор, вы на рабочем месте. Если бы вы вон там шли бы просто по улице, я бы к вам не подходил. Вы на рабочем месте. Хорошо, так как вы я на рабочем также месте. передам это управляющему ресторану. Не то, что передам, вы должны сказать, да, хорошо, я буду изучать казахский язык, что вы живете в Казахстане. Чего? Мозги не бьете, почему? Вы как раз говорите с клиентом. Вы не на... Клиент. Вы почему материтесь? У нас нет клиентов. Вы почему материтесь, я не понял. У нас гости, а не клиенты. Я клиент в этом заведении. Что значит мозги ебете? Гости, а не клиенты. Я сейчас полицию сюда вызывать буду. Я на вас заявление напишу, вы понимаете это, да? Вы знаете, что такое мозги ебать вообще? И вы считаете, я вам это дело делаю, да? Ага, что еще скажете? Может, еще что-то добавите? Мужчина, выйдите, пожалуйста. Я не выйду никуда сюда. Я сейчас полицию буду сюда вызывать и на вас заявление буду писать за то, что вы со мной таким тоном разговариваете. Хорошо. Вы меня оскорбили сейчас? Бессовестная, молодая такая. Как вообще разговариваешь со взрослыми? Вы тоже оскорбляете? Как я оскорбляю? Я вообще вас не оскорбляю. Я по закону вам говорю, как должно быть. Мозги ебете. Вообще не... есть у вас понятие или нет? Сейчас я буду вызывать полицию. Сейчас досмеешься, я буду вызывать на тебя заявление писать. Ассаламу алейкум, саламатсыз ба. Бейне жүргізіп жатырмын, мен блогермін. Мен мына жерге келдім, мына кісілерден сұрадым, ас мәзір қазақ тілінде бар ма, жоқ па. Сол маған біреу көрсеткен. Мен айтам, тағы да біреу ол аз, мысалы 10 керек, мысалы орысша 10 болса, қазақша да бұл. Осы қыз, осы қызы маған боқтап, мозги не ебите деп сөзді айтты, осы қыз. Бейне жазба бар, бейне дәлел бар, дәлел бар. Осы қызға, администраторға заңды 21 бапты тіл заңдары, тұтынушылар заңды түсіндірсем, осы қыз қасында тұрып, мозги не ебите деп маған сөзді айтты. Сол қызға, осы қызға арыз жазам. Ага, арыз жазам. Болды? Или вы, может быть, все-таки извинитесь, я на вас не буду заявление писать. То, что вы меня обматерили, оскорбили. У меня есть запись. Вы тоже оскорбляете? Я вас не материл и не оскорблял. Вы тоже оскорбляете? Вы можете на меня подать в суд, если у меня есть какие-то оскорбления. Оскорблением не является то, что я требую по закону. А вы не имели права со мной так разговаривать, как с человеком. Вы имели ворваться в
Я не ворвался, я не ломал двери, у вас здесь дверей даже нету. Я зашел, объяснял вам законы, объяснял, как должно быть. И вы мне, такая молодая девушка, говорите, мозги не ебите. Как это понять, девушка? А почему вы не говорите свои действия? Что? Почему вы докапываетесь? Я сейчас сотрудникам полиции покажу мои действия. И пусть они посмотрят, есть ли в них состав преступления. Покажите. Но и подписчикам тоже покажу. Ау? Она мне сказала, мозги не ебите. Понимаете, да? А для чего она это сказала? Для того, что я ей закон объяснял администратору, вот поэтому она мне так сказала. Разве можно так разговаривать с человеком? Это же, вы понимаете, это матерное слово. Вы задели мою честь и достоинство. Что говорите? Не понял. Вам тоже смешно, да? Вы тоже поддерживаете ее, да? Ага. Все, я буду заявление писать. Да. СБ, да вы? Ага. Вот девушка ваша, официантка, мне говорит, мозги не ебите, говорит. Жана ғана. Менде бейне дәлел бар. Потому что не надо было. Что не надо было? Не надо было. Кіріп осы жерге. Но? Бәрін айтып, бәрін түсіріп. Но? Потому что вы избесили меня. Я им так и сказала. Как я вас бесил? Я вас материл, что ли? Я не буду вас терять. Не, я вас оскорбил чем-то вас? По внешности или еще оскорблял вас как-то я? Нет, не оскорбляю. А почему вы меня оскорбляете? Вы наезжали на меня. и Как на- наезжал? Я вам объяснял закон. Ну, при чем тут закон? При том, что я потребитель. Заңды сөз енді жатқа білмейтін шығарсыздар, елде қалайсыздар. Ну, конечно, не Қазақша орысшасы бәрі бар ма еді сіздерде? Бар. Енді неге сұраған клиенттің сұраған айтып бермедіңіз? Әкелдік. Әкелдік. Біреу ғана вариант. Мен айтам, сендерде 10 вариант орысша бар, бірақ вариант қазақша. Тұра тұрыңыз. Сосын мен айтам. Тұра тұрыңыз, айтып тастаймын мен. Подожди. Сосын мен айтам, мысалы 10 қазақ тілді қазақтар келеді. Мысалы да адамдар келеді. Әр айтады, маған қазақ тілінде бер ас мәзір. Қалай бересіз? Тағы да істедіңіз. Соны просто айтып атсам, соған маған айтады, мозги не ебите деп. Осы қызға түсіндіріп жатырмын. Осы қыз администратор жұмыс орнында қазақ тілі білу міндет. 21-ші бап бойынша тұтынушылар заңы. Менің атым Диас. Иә. Қазір енді бұл официанттар емес, мына жерде администрацияға қойып сіздің мына сұрағыңыз не үшін жалғыз деген сұрақты. Не үшін, Ас мәзір. почему вы... Жоқ, ол мен тұтынушымын бар ғой. Бұл менің пікірім. Бірақ сол үшін мозги не ебите деп айту керек па? Қазір мына жерде қараңыз, мына сұрақты мына кісілер қояды. Ага. Сұраңыз енді. Қанша сұрақ бар екен официанттардан емес. Осы қыз мысалы администратор болып, қазақ тілі білмейді. Жұмыс орнында қазақша білмейді. Свободный город. Осы кісілер сұрайсы енді. Свободный город. Нас спрашивают, Свободный был, еще свободный, надо на казахский язык забивать, да, государственный? казахи тут живут. Да мне пофигу, кто живет, хоть русский, хоть казахи. Я пришел, я хочу на казахском с администратором разговаривать, она обязана мне предоставить услуги, информацию. А она мне говорит, я только не обязан, я на русском буду. Понимаете? Мы им даем меню такое, которое... У меня вот два официанта, которые понимают казахский язык. Ну. Я сказала, что я не понимаю казахский язык, я не хочу его учить, потому что он мне не дается. Как еще объяснить? Как это не хочу учить? Надо Не учить? хочу, потому что Тогда я не увольняйтесь с могу. этой работы. Увольняйтесь, вы не можете здесь Завтра работать, значит. последний день отработать. Вот, отлично. Ваша радость. Пусть здесь будет двухязычный администратор. Не будет, не будет, Ну не будет, значит, не будет. не будет. У меня управляющая русская. Да мне без Она разницы, тоже не русская, знает. уйгурка, казашка. Она тоже И мне не до знает лампочки, кто вы, какой нации. Вот видите, Зачем вы мне? разговариваем. Ну потому что вы свои нации пихаете. Зачем вы это делаете? Я же не своей говорю, нации я же не говорю, пихаю. какой я нации. Я не говорю вам об этом. Нормально разговариваем. Я гражданин этой страны. Все, казахский язык государственный. Свои нации пихают, блин, надоели уже. У нас русские, казахи. Зачем мне это знать? Как будто я их делю на нации, блин. Қызық вообще. Жоқ, түсінген жоқ. Мен сізге аға былай айтайын. Жарайды, біз бәріміз қазақпыз, сіз айтасыз ғой. Енді осы қыз, сіз айтасыз, түсінді ма өзі вообще? Жоқ, түсініп тұр ғой ол қыз. Ол жаңағы саған айтып қойған енді. Ол дұрыс емес деп кешірім сұрады. Бірақ енді одан артық жаңағы Жоқ, камераға артық. түсірмей ақ қойшы дейді. Жоқ, артық ештеме керек емес. Мен былай арыз жазушы едім, бар ғой. Бірақ просто өзіміз қазақтың қыздарға бар ғой жазғым келмейді, шыным айтқанда. Бірақ өзі түсінсін, күлсе күле берсін, жарайды. Бірақ ол сен қарындас түсіндің ба, жаңа ғана айтқан сөздер өзің айтшы. Ты поняла, да, то, что допустила ошибку? Вот это скажи. Я поняла, но только не надо снимать на камеру. Камеру я имею снимать вас, вы понимаете? Ол енді только түсініп Ну все тогда. Кешірім кім сұрайды? Сіз сұрайсыз ба оның орнына?
Айтшы şimdi. Кешірім сұрағым келіп тұр, бірақ сіз Камераны нетпей қойшы, яз былай ақ сұрасын енді. Жігітсің ғой, не болды? Түсірмей ақ. жоқ айтыңыз, кешірім сұрайын болды. Неме сіз артық кете ма сізден? Сіз камераға маған боқтадыңыз ғой. Сол камераға айттыңыз болды. Кешіріңіз аға деп артық кет қала ма? Нас камера мальчики отца видео, а? куда кетесің, не? Неге удалить етемін? Ол кет қалды уже. Бірінші бейне кет қалды уже. Адамдар пікірлер жазып жатыр. Түсінбедім. Сіз немене артында? Все, сізбен сөйлесіп жатқан жоқпын ғой мен. Да, мне не надо снимать. Я Неге? ужасно выгляжу. Ну, я сегодня ужасно выгляжу. Короче, мынаған все арыз жазам, бол басымды қатырмаймын. Мен мынандай арыздар жаздым. Осы инспектор, осы арыздар. Сіз қалай айтасыз? Алматыда қолына талон хабарлама бермейді, е? Қазір сіз талон уведомление сұрап тұрсыз. Иә. Мен қазір сізге талон уведомление қайтын шарт беріп Иә, сол түсіндіріп беріңіз. Қараңыз, Павлодарда мысалы орында береді. Алматыда олай емес екен. Иә, мен оны білген жоқпын. Мен қандай РОВД-ға баруым керек? Қазіргі арызыңыз бойынша, Аха. қазір түскен аршағым бойынша Мыңбаева 53. Мыңбаева 53. Сол жерде маған береді, дұрыс па? 53-те отдел полиция бар, иә? Сол жерден сізге мына арызыңызға талон уведомление сұрап. Орында бермейді. Алматыда солай бәрі бүкіл жерде, иә? Иә, бір жерде қазір арыз тіркеледі, тіркелген замат сол жерде шарт береді. Просто басқа қалаларда болғанда маған орында береді. Арызыңыз пока міне менің қолымда. Түсінікті. Сол үшін сұрап алдым, иә. Түсінікті, рахмет сізге. Сіздің арызыңызға сол жерден. Енді сізге не керек? Сіз маған қасына отырыңыз, мен юристпін деп айта беріңіз. Не запрещай мне снимать. Онда неме қасына отырдым? Неме қасында отырдым онда? Біздің столға. Біз екі полиция қызметкермен отырмыз. Сен біздің қасында отырдың. Запрещай снимать дейсің. Для чего ты сел сюда? Разобраться в ситуации. Кто ты такой? Юрист? На казахском языке знаешь? Нет, не знаю. А я хочу на казахском языке разговаривать, например. На государственном. Как ты будешь со мной разговаривать? Ну, вы же владеете русским языком. Нет, ну, допустим, я владею, а другой не владеет. Как вы будете разговаривать? Хорошо, давайте по-русски. Что вы хотели? Прийти разобраться в ситуации. Давайте разберемся. Вы для чего снимаете? Это мое право. Гражданин Республики Казахстан в общественном месте имею право снимать. Вы на рабочем месте, правильно? Правильно, да. Вы на рабочем месте, вы подтверждаете это. Отлично. Все, какие вопросы у вас ко мне? Вообще вы разобраться в ситуации. Ну, ваши сотрудники позволяют себе над клиентами смеяться, грубить и материться. Не обслуживает на казахском государственном языке, а администратор не может предоставить информацию, ссылаясь на то, что она является русской. Хотя мне абсолютно без разницы, какой она нации. Русская, казашка, татарка и так далее. Мы все граждане одной страны, ходим в один сон, да, правильно? Ходим в одни больницы и так далее. Я не делю по национальному признаку. Но я хочу получать услуги на государственном языке, чтобы развивать казахский язык. Я являюсь русскоязычным казахом, который стремится изучить госязык. А как я его буду изучать, когда мне не могут предоставить информацию ни официанты, ни эти администраторы. Плюс при этом ваш официант позволяет себе материться. То есть, цитирую фразу, говорит: мозги не ебите, говорит. Представляете? Я объясняю законы, статью 21 закона о языках, статью 24 закон защиты прав потребителей, статью 4 Конституции и так далее. А мне при этом говорят: мозги не ебите. Как вы считаете, это правильно? Мы с данным сотрудником разберемся. Это то, что в отношении, то, что она сказала, мы разберемся. Вы разберетесь с ними? Да. Вам я советую уволить их вообще и взять персонал, который сможет обслуживать на государственном языке, это раз. Во-вторых, который не будет смеяться над клиентами. И в-третьих, который не будет материть клиента. Все хорошо, мы с ней разберемся. Все отлично. Да. Что еще? Какие у вас, может быть? Все, вопросов нету. Ага. И руководство передайте, у вас здесь имеется меню на русском языке. Я ни в коем разе не против меню на русском языке. Если оно есть, оно пусть будет. Но согласно закону, статьи 21 о языках, недавно президент внес поправки, что вся визуальная информация должна быть на государственном языке. Да, мы знаем. У вас есть меню только одно. Я привел девушке пример администратору. Если к вам придут 10 граждан Казахстана, сядут за 10 столов и будут одновременно просить меню на казахском языке, у вас только одно, к сожалению, меню. Если у вас есть 10 меню на русском, также должно быть и 10 меню на казахском. Вы согласны же со мной? Да, исправим. Да. Все отлично. Отлично. Еще что-то есть? Вопросы, Всё, пожелания? вопросов нету. Пожелания какие-то есть? Всё. Вы не хотите извиниться за вашу девушку, которая меня оскорбила? Я хочу за руководство компании извиниться перед вами. Спасибо большое. Всё, Извинения с принимаю. С данным сотрудником мы разберемся. Ага, отлично. Все. Как руководство будет, да, доложим. Все руководство примет. И вам, я, знаете, тоже пожелаю, как и администратору, потянуть казахский язык, потому что вы не можете два слова связать.
А представьте, я не буду знать казахский язык. Приеду, допустим, с Монголии или с Китая, кандасы, оралманы, знаете, да вы? А они русским языком не владеют, они знают казахский и китайский. И как вы будете ему сейчас это объяснять? Вы не найдете общий язык. Или имейте переводчика дежурного здесь, который будет ходить и переводить за вас и за администратора. Если будет дежурный переводчик, я даже допускаю мысль о том, что, в принципе, можно будет и вам не знать казахский. Хотя он нужен, согласно статье 4 Конституции Республики Казахстан. Долгом каждого гражданина Республики Казахстан является овладение государственным языком, а госязык казахский. Все. Все, отлично, до свидания.